Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Жанерке Тойшыбекқызы, Зияткер High School мектебінде профориентолог маманымын. Бүгін біздің 11 сынып қазақ сыныбы оқушыларына бізде профориентологиялық мастер класс өтті. Бұл оқушылардың барлығы қыркүйек басталғанға дейін профориентологиялық жеке консультацияға келіп, мамандықтарын таңдаған болатын. Менің мамандығым құқық және дүниежүзі тарих, мамандығым юрист болғым келеді. Мен математика, информатика пәнін таңдадым және мамандығым программист IT. Менің комбинациям математика, информатика, мен программистке түсіп жатырмын. Менің таңдау пәнім физика, математика, ал мамандығым нефтегаз. Менің комбинациям шет тілі және география. Менің мамандығым ресторанное дело және гостиничный бизнес. Ал бүгін қандай университетке, қандай мамандыққа түсуге болады, қай мамандықтың грантқа шекті балы қандай және де университеттердің жеке шекті балдары қалай болып келеді, сол жайлы бізде өте құнды ақпарат берілген мастер класс өтті.